Номері 3-ші дәріс. Тақырыбы үдерістерді басқару. Жоспары. 1-ші Windows операциялық жүйесіндегі үдерістер. 2-ші үдерістерді құру, жұмысын аяқтау, идентификациялау. 3-ші дескрипторларды көшіру. 4-ші үдерістермен жұмыс істеуге арналған API функциялар. Windows операциялық жүйесіндегі үдерістер. Операциялық жүйенің ең негізгі функцияларының бірі ресурстарды басқару, яғни аппараттық және бағдарламалық ресурстарын тиімді пайдалану жұмысын ұйымдастыру. Негізгі ресурстарға мыналар жатады: процессор, жады, сыртқы құрылғылар, мәліметтер мен бағдарламалар. Осындай ортақ ресурстардың әртүрлі операциялық жүйеден басқарылуына қарай есептеу жүйелері қуаттылығы әртүрлі дәрежеде болады. Сондықтан операциялық жүйенің ішкі механизмін білу арқылы оның сипаты мен пайдалану мүмкіндіктері ашылады. Үдеріс дегеніміз бағдарламаның процессорда орындалуымен байланысты атқарылатын әрекет. Операциялық жүйедегі есептеу машинасының жұмыс жасауына әсер ететін негізгі бөлігі үдерістерді басқаратын ішкі жүйесі болып табылады. Операциялық жүйе үшін үдеріс дегеніміз жүйелік ресурстарды пайдалануға берілген сұранымды білдіреді, жоспарлайды. Жүйедегі бір уақытта қамталған үдерістер арасында процессор уақытын үлестіреді. Үдерістердің орындалуын жоспарлайды. Үдерістерді құру және жобамен орналасады. Үдерістерді қажетті жүйелік ресурстармен қамтамасыз етеді. Үдерістер арасындағы өзара әрекеттерді бақылайды. Үдерістер күйі. Орталық процессорда бағдарламаның орындалуы барысында мынандай күйлер болады. Пайда болуы. Процессорда алғашқы орындаулар жасауға жағдайлар дайындалатын екпінді күй. Есеп-қисап күйі. Бағдарлама процессорда орындалады, немесе қандайда бір қажетті ресурстардың жетіспеуіне байланысты орындалмайды. Дайындық күйі. Бағдарлама орындалмайды, бірақ орындауға қажетті барлық ресурстары дайын, тек орталық процессор ғана қосылмаған. Үдеріс өзінің ішінде жаңа ағымдар және жаңа тәуелсіз үдерістер құра алады, және хабарды басқара алады, және объектілерді синхрондай алады. Қосымшалар үдерістерді құра отырып және оларды басқара отырып, бір уақытта файлдарды өңдеу бойынша есептерді орындап, есептеулерді жүргізіп және желідегі басқа жүйелермен өзара әрекеттесе алады. Өңдеуді жылдамдату мақсатында бірнеше процессорды қолдану мүмкіндігі бар. Windows операциялық жүйесіндегі үдерістер мен ағымдар. Әрбір үдерістің құрамында бір немесе бірнеше ағым бар. Windows операциялық жүйесіндегі ағым дегеніміз орындалудың негізгі бірлігі. Бағдарламашы тұрғысынан Win32 жүйесіндегі әрбір үдерістің құрамында төменде көрсетілген компоненттер бар. Бір немесе бірнеше ағымдар басқа үдерістердің адрестік кеңістіктерінен өзге виртуалды адрестік кеңістік. Бұл жағдай жадыны нақты бөлу жағдайына қатысты емес. Жадыда көрінетін файлдар нақты жадыдан орын алғанымен, әртүрлі үдерістер жадыда көрінетін файлдарға әртүрлі виртуалды адрестерді қолданады. DLL кодымен қоса бір немесе бірнеше кодтар сегменттерін, ауқымды айнымалылардан тұратын бір немесе бірнеше деректер сегменттерін, орта мен байланысты айнымалылар туралы ақпараты бар орта қатарлары, мысалы іздестірудің ағымды жолы. Үдеріс үймелері жадысы, ашық дескрипторлар немесе басқа үймелер сияқты ресурстар. Үдерістің барлық ағымдары кодтарды, ауқымды айнымалыларды, орта қатарларын және ресурстарды ортақ түрде қолданады. Әрбір ағым тәуелсіз түрде жоспарланады. Ағым құрамына төменде келтірілген элементтер кіреді. Процедураларды, үзулерді, алып тастауларды, өңдеуді және автоматтық деректерді шақыру стегі, ағынның жергілікті жадысы, көрсеткіштер массиві, олар үдеріске жекеменшік ерекше орта
деректерін қалыптастыру үшін жады бөлуге мүмкіндік береді. Деректер қалыптастырылған ағыннан алынған стек параметрі. Ол әдетте әр ағын үшін ерекше болып табылады. Құрамында ақпараттық регистрлердің мәндері бар контекст құрылымы. Ол ядромен басқарылады. Үдерістерді құру, жұмысын аяқтау, идентификациялау. Үдеріс жаңа туынды, үдерістің идентификаторы мен дескрипторын процесс information құрылымынан алады. Туынды үдерістің дескрипторын жабу, оған аталық үдерістің қатынас құру мүмкіндігін ғана жояды. Бұл үдерістің баяндамасын алу үшін келесі функциялар жұбы қолданылады. Мұнда get current process функциясы шын мәнінде емделінбейтін псевдодескрипторды қайтарады. Бұл мән үдеріске өзінің жеке дескрипторы керек кезде қолданылады. Қайтарылған get current process id функциясының мәнін open process функциясының шақырылымында қолдана отырып, оның id арқылы үдерістің нағыз дескрипторын қалыптастырады. Open process функциясы мына жерде көрсетілген. Қайтарылатын мәні үдеріс дескрипторы немесе қате болған жағдайда 0 мәні. FDV access параметрі үдерістің дескрипторға қатынас құру параметрін анықтайды. Оның мүмкін болатын кейбір мәндерін қарастырайық. Бірінші белгісі, басқа үдерістерге күту функциясын қолдана отырып, осы үдерісті күтуге рұқсат береді. Келесі белгі, қатынас құрудың барлық белгілері орнатылған. Келесі белгі, terminate процесс функциясын шақыру арқылы үдерістің аяқталуына мүмкіндік береді. Одан кейінгі белгі, get exist code процесс функциясы арқылы дескрипторды қолдануға рұқсат береді және get priority class функциясы арқылы үдеріс туралы ақпарат алуға рұқсат береді. Орындалушы үдеріс өзінің жүктеуші файлының атауын get module file name функциясы көмегімен анықтай алады. Бұл жағдайда hmodule параметр ретінде 0 көрсеткіші қолданылады. Бұл функцияны динамикалық кітапханадан шақыру кітапхана мен қолданылатын .exe файлды емес .dll файлының атауы арқылы орындалады. Үдерістің аяқталуы. Үдеріс жұмысын .exit процесс функциясын шақыру арқылы аяқтай алады. Оның прототипі төменде көрсетілген. .exit процесс функциясын шақырған кезде үдерістің барлық ағындары қайтару кодымен аяқталады. Қайтару коды осы функцияның параметрі болып табылады. Бұл функцияны орындаған кезде жүйе үдеріспен жүктелген динамикалық кітапханаларға DLL процесс detach хабарын жібереді. Бұл хабар динамикалық кітапхананы үдерістен ажырату керектігін білдіреді. Бір үдеріс басқа үдерістің көмегімен terminate процесс функциясын шақыру арқылы аяқталады. Оның прототипі келесіде көрсетілген. Егер terminate процесс функциясы сәтті орындалса, нөлдік емес мән қайтарылады. Қарсы жағдайда false мәні қайтарылады. Terminate процесс функциясы үдеріс жұмысын аяқтайды, бірақ осы үдеріске қатысты ресурстарды босатпайды. Өйткені жүйе үдерістен жүктелген динамикалық кітапханаларға кітапхананы үдерістен ажырату туралы хабарды жібермейді. Сондықтан бұл функция үдеріс тоқтап қалған төтенше жағдайларда ғана шақырылуы тиіс. Дескрипторларды көшіру. Аталық және туынды үдерістерге туынды үдерістен емделінген дескриптор арқылы анықталатын объектіге қатынас құру үшін түрлі қатынас құрулар қажет болуы мүмкін. Сондай-ақ үдеріске туынды үдерістің қолдануына арналған get current процесс функциясы арқылы қалыптасқан псевдодескриптордың орнына нағыз дескриптор керек болуы мүмкін. Төменде дескрипторларды көшіруге арналған функция келтірілген. Бұл функция міне көрінді. Мына жерде көріп тұрсыңдар. Егер
duplicate handle funksiyası sätte ayakталса, onda ol nöldük emes männi qaytarады. Karşı jağdayda false männi qaytarылады. Үдерістермен жұмыс істеуге арналған API функциялар. Windows жүйесінде жаңа үдеріс прототипі төменде көрсетілген Great Process функциясын шақыру арқылы қалыптасады. Ол мына жерде көрсетілген. Great Process функциясы үдеріс және ағын сәтті қалыптасқан болса, true мәнін қайтарады. Сәтсіз жағдайында false мәнін қайтарады. Жаңа үдеріс қалыптастыратын үдеріс аталық деп аталады. Басқа үдеріс арқылы қалыптасқан жаңа үдеріс туынды деп аталады. Great Process функциясының кейбір параметрлерін қарастырайық. Бірінші параметр LP application name жолы exe типтік атқарушы файлдың атымен анықтайды және ол жаңа үдеріс қалыптасқанда іске қосылады. Бұл қатар 0 мен аяқталу керек және атқарушы файлға апаратын толық жолды көрсетуі керек. Қайтарылатын мән LP command line параметрін қолданғанда жүйе жаңа үдерісті іске қосу үшін қажетті exe файлды іздестіруді бастайды. Іздестіру жүргізілетін каталогтар тізімі төменде көрсетілген. Қосымша іске қосылған каталог аталық үдерістің ағымдық каталогы, Windows операциялық жүйесінің жүйелік каталогы, Windows каталогы, ортаның патч айнымалысында тізімделген каталогтар. LP процесс attributes және LP triad attributes параметрлері үдеріс пен ағынның қауіпсіздік атрибуттарының құрылымына көрсетеді. Егер олардың мәндері 0 болса, атрибуттар үнсіздік бойынша қолданылады. B inherit handles параметрі жаңа үдеріс ашық функцияны шақырушы үдерістің емделінетін дескрипторларының көшірмесін емделуі керектігі немесе керек емес екенін анықтайды. Емделінген дескрипторлар өздерінің түп нұсқаларындағыдай атрибуттардан тұрады. DW Gration Flux параметрлерінде бірнеше белгілерді біріктіруге болады. Олар Great Suspended бастап ағын ол күту күйінде болады және тек Resume Trade функциясын шақырғаннан кейін ғана іске қосылады. Data Shed процесс және Great New Console өзара алып тастаушы белгілер бұлардың екеуінде бір уақытта орнатуға болмайды. Бірінші белгі үдерісті консолсыз қалыптастырады, екіншісі жаңа үдеріске консол ұсынады. Егер осы екі белгілердің бірі орнатылмаған болса, үдеріс аталық үдерістің консолын емденеді. Great New Process Group жаңа үдерістер топ үшін жаңа үдерісті түпкі етіп анықтайды. Егер топтағы үдерістер бірігіп бір консолды қолданса, онда олар консолдық басқару сигналын қабылдайды. Кейбір белгілер жаңа үдеріс легінің приоритетін басқарады. Әзірше аталық үдерістің приоритетін немесе normal priority class мәнін қолданамыз. LP environment жаңа үдеріс үшін орта блогын көрсетеді. Егер параметр 0 мәніне ие болса, онда аталық үдерістің ортасын қолданады. LP current directory жаңа үдеріс үшін диск және каталог анықтайды. Егер оның мәні 0 болса, онда аталық үдерістің жұмысшы каталогы қолданылады. LP start up info жаңа үдеріс үшін стандарттық құрылғылардың бағдарламалар мен дескрипторлардың негізгі терезелерін көрсетеді. LP process information параметрі қалыптасқан үдеріске және ағынға арналған дескрипторлар мен идентификаторлар орналасатын құрылымды анықтайды. Process information құрымы келесідей анықталады. Қорытындылай келе, бұл дәрісте үдерістер түсінігі және Windows операциялық жүйесіндегі үдерістер туралы айтылды. Және осы үдерістермен жұмыс істеуге арналған API функциялар туралы баяндалды.
Dersin sonunda baklav sıraqları keltirilgen. Osumen dersimiz ayaqtaldı.